Алматы телеарнасының тілшілері халықтың көкейінде жүрген өзекті мәселелердің түйінін тарқатуға да септесті. Шешімін тапқан түйткіл көп. Көмек сұрағандардың қатарында қаңтар оқиғасы кезінде әділетсіздікке тап болғандар, көпірі құлауға шақтырған елді мекен халқы, қақаған қыста жылусыз отырған жұртшылық бар. Тұрғындардың мұң-мұқтажын тыңдап, жан-жақты пікір қосып, проблеманың өзектілігін көрсету арқылы мәселенің шешілуіне ықпал етті. Әріптесім Әлібек Шынтемір жалғастырады. Қаңтардағы бейберекет кезінде бүлікті басуға асығып бара жатып, әскери көлікпен абайсызда адамға қағып кеткен әскери қызметкер 15 жылға сотталуы мүмкін деп арна тілшілеріне базынасын айтқан еді. Өзіне әскери прокуратураның іс қозғағанын атап көмек сұраған болатын. Мына Рысқұлова мен келе жатқан арғы линиямен. Ол кісі капюшонда мына жақ бер жағынан шықты. Енді ол кезде біз асығыс болғандықтан ар жағымен өттік та. Сондықтан ол кісіні мен қаққан кезде ол кісіні мені ол кісі көрмеді де, мен де ол кісіні көрмедім. Тек қана қағып өткеннен кейін байқағаннан кейін тоқтадық. Сонымен анау жер тоқтадық, сонымен скорый шақыртып, соны скорый қалған органдарды шақыртып осы жерде болдық. Бізде әскери техникада жанында қорғаныш сеткісі бар, сол қорғаныш сеткісіне курткісі ілінген себебінен ол кісі жаңағы машинаның астында қалды. Айти қақпағанымды байқаусызда енді өзім отан борышымды өтеп жүріп істедім мен. Сондықтан да әділдік сұраймын. Шекара әскери қызметшісі Калантаев арнайы әскери автокөлігін жүргізіп отырып Алматы қаласындағы Рысқұлова, Тілендиева көшелерінің қиылысында азамат киімді қағып өтіп, бүгінгі таңда бұл қылмыстық іс адамның абайсызда көлігіне алып келген арнайы көлікті жүргізу қағидасын бұзу туралы фактпен, яғни Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 463 бабы 3-ші тармағымен қылмыстық істер келуде. Араға ай салып, әскери сот бұл істі тең қарап, зардап шегуші тараптың кешірім бергенін ескере отырып, істі жапқан болатын. Бір үйдің асыраушысы отан алдындағы борышын өтеу үшін қайта сап түзеді. Кела жабылып, аман есен болып, бүгіне енді несін айтып отыр. Хабарын. Аллаға шүкір жабылды. Сендердің арқаларың. Жұмысымда қалдым, бәрі аман есен, сол істі тоқтатып, сол постановлениесін берді маған. Ал 2000 халқы бар Көктал ауылының тұрғындары ескі көпіріміз құлағалы тұр деп арнамызға хабарласқан еді. Қалаға қатынайтын жолда орналасқан өткелдің жөндеу көрмегеніне 20 жылдан асты деп оны жөнге келтіруді сұраған болатын. Шамамен 2 ай ішінде мәселе шешілді. Мына ескі көпірде жол өте қиын жүруге. Өзімізде талай өтіп жүрдік. Осы мәселені көтербек. Міне жаңа көпіріміз пайда болды. Жолымыз жақсы. Алматы ТВ арнасына көп рахмет. Осыны видеомызды көріп, бағалап, жаңа әкіметтің адам шақырып, жасатып беріп жатырсыздар. Енді кішкене көңіліміз орнына түскендей болды. Ал Алматы облысындағы мыңдаған халқы бар Мыңбаев ауылының тұрғындары қақаған қыста жылусыз қалдық деп базынасын айтқан еді. Көгілдір отынның олқылығын шешу үшін аудан орталығындағы газ компаниясының кеңсесіне де барған едік. Түнде сабақта қарай алмай қалдық. Мысалы жаурағаннан балалар жуындыра алмадым кеше, енді сенбі жексенбі болды ғой. Бүгін таңертең қызым да садикке бармай қалды, мұрнынан су ағып тұр, жөтеліп тұр екі кішкентайым. Мамандар жүр, қазір шкаф қою керек болса шкафтарымызды қойып давлениені дұрыстап береміз. Бізде оны қазір не істеп отқан түні бойы, міне сотрудниктарымыз бәрі түні бойы жүр, ешкім демалып отқан жоқ үйінде. Қазір анықтаймыз, жасап береміз. Қанша уақыт сомамен? Енді мен сізге айтып отырмын, бітірсіннен ана жер барады. Зерттеу материалынан соң сол күні аталған ауылға газ беріліп, Мыңбаев тұрғындары алғысын айтып видео жолдады. Телевидениесінің журналисі Әлібек Шынтемір сіздерге Мыңбаев ауылының тұрғыны Чилманбетова Роза, жалпы Мыңбаев ауылының тұрғындарының атынан сіздерге көп-көп алғысымды айтқым келеді. Газымыз міне давлениесімен жақсы жарып тұр. Алматы телеарнасы ақпарат аламанында өзінің орнын ала отырып, билік пен бұқара арасындағы алтын көпірге айнала білді. Жергілікті басқару қызметімен етене байланыс орнатып, әлеуметтік сұрақтардың да шешілуіне үлес қосып келеді. Әлібек Шынтемір, Мира Мисабеков, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы.